Партаны да жудық, еденді де жудық, бірақ оны тәртіп ретінде қабылдадық. Осылай деген білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов мектеп оқушыларының сынып еден жуға қатысты пікірін білдірді. Еліміздің бас ұстазының сөзінше, еңбекке баулу мектептегі оқу-тәрбие жұмысының өте маңызды бөлігі. Алайда бұл ата-аналар мен балалардың өз бастамасы болуы тиіс. Бастаманы Астана қаласы білім департаментінің басшысы Әнуар Жанғозин көтерді. Мектепті тазалау кезінде техникалық қызметкерлерге оқушылардың көмек көрсетуі туралы айта келіп, әр кеш сайын өзінің кабинетін тазалауға көмектесіп тұратынын жазған. Әлеуметтік желіге өзіңнен баста деген хэштег қойып, еден жуып жүрген суретін жариялады. Өзіңнен бастаның, бастайтын адам бар, бастамайтын адам бар. Сынып жатқан партаны шегелеп суретін салсын, ол тәрбие, ол ер адамның жұмысы. Ал министр Асхат Аймағамбетовтің сөзінше, бұл мәселе министрліктің күн тәртібінде көтерілген емес. Екіншіден, бүгінгі күні ел ауқымында жаппай оқушыларға еден жуғызу үрдісі жоқ. Үшіншіден, мектеп бюджетінде тиісті қаражатпен әкімшілік техникалық қызметкер штаты қарастырылған. Сондай ақ министр журналистердің сіз еден жуып бедіңіз деген сұрағында жерде қалдырмады. Әрине болды. Ол уақытта бұндай қатты резонанс әрине де болған жоқ. Парта жудық, пол жудық. Оны біз сондай тәртіп ретінде қабылдап, ешқандай ойда болмайды, оны жуға болмайды деген. Ал талай жыл білім саласында еңбек еткен ардагер ұстаз әрі оқушының анасы Жарықгүл Құрманбаева мектептегі еңбек оқушының міндеті дейді. Біздің кезімізде ол тіпті әлгі орыс әлеті даже не обсуждается деп. Ол кезде тіпті, мінекей, бүгін сен Дүйсенбаев, Сейсенбаев, сен екеуің бүгін кім кезекші дейді? Сол екі кезекші ешкімге айтқызбай, өздері су әкеледі, өздері еденді жуады, ол суды далаға алып барып өзінің егесіне төгеді. Қыз бала болсын, ұл бала болсын, мектепте еден жуғаннан олар жаман болмайды. Ал Аятжан Ахметжанұлы керісінше, оқушы бұндай жұмыстарға ары кетсе аптасына бір рет қана араласу керек дейді. Себебі қазіргі кезде мұғалімге артылатын жүк үлкен. Кейбір мектептің баласы көнетін шығар, кейбір мектептегі бай шонжарлардың баласы апайдың пол жуу дегеніне қандай жауап береді? Онсыз да балама заңсыз талап қойдың деп айғайлап шығатын кейбір әсіре ата-аналар ертең мұғалімді кіріптар қып жермей ма бір нәрсеге? Баланы еркінен тыс еңбекке мәжбүрлеуге заңда тыйым салынған деген ата-аналар бұл бастама әдеттегідей науқаншылыққа айналып кетпесе болды дейді. Ал әзірге оқушылардың мектеп еденін жуу мәселесі әр білім ордасының ішкі тәртібіне ғана байланысты болып тұр. Саламат Омаш, Еркінжан Керімжан, Жандос Манашев, Ұлттық арна.